Бата ұлтымыз үшін теңдесі жоқ асыл сөз. Ынта, ықыласпен, мейіріммен, адал ниетпен берілген батаның тереңдігінде үлкен тәрбиелік мән бар. Батаменен ел көгерер атты облыстық байқауда ұлттық құндылығымыз дәріптелді. Облыстық ардагерлер кеңесі ұйытқы болған дәстүрлі сайысқа батагөй қарияларымен қоса жастар да қатысты. Бауыржандай батырдың, Жанқожадай батырдың әруағы және қолдасын отан үшін жан берген қазалылық бес батыр қайда жүрсең қолдасын осы берген батамды жаратушы құдірет әумин. Қазалылық Мақсұт Ақсақал батагөйлер сайысына осымен төртінші рет қатысып отыр. Журналистер одағының мүшесі, бірнеше кітаптың авторы сөз қадырын өз қадірінде ұғынады. 40 жылдан астам темір жол саласында тер төккен қария батаның берері мол дейді. Жасы 80-ге таяған қазыналы қарт бүгінгі күні өсіп өніп тамырын тереңге жаюына батаның сеп болғанын айтады. Бата бергенде кейбіреулер бір тілек құсатып келеді, жаңа жылға мынандай жақсы табыс тілеймін, 8-ші мартқа мынандай жақсы табыс тілеймін дегенде қылып олай қылмайды, тілек жаңағы бата беру керек. Ұрпақтарың көгерсін, көктесін, ешқандай отбасыңда жаман қайғы болмасын, тек жақсылық күткенің жақсылық болсын дегенде сондай бата беру керек. Халқымыз әрдайым сеніммен қарайтын сара сөздің қырсырына үңіліп, онсыз дастархан басынан тұрмаған, ұзақ жолға аттанбаған, жаңа ісін бастамаған. Бата әуелі ниетін түзеп, бүкіл ойын, тілегін шарболаттай сығымдап, оны бір арнаға тоғыстырған текті сөз. Сайысқа қатысқан 20 үміткер бірінші кезеңде тарихта есімі қалған тұлғалардың батасын нақышына келтіріп айтты. Екінші кезеңде салт-дәстүрге арналған батасын айтса, соңғы шарт бойынша қазақы салт дәстүріміз туралы келген сауалдарға жауап берді. Байқауға жастардың қатысуы көңіл құптарлық, өйткені жастар үшін ақылы дария қариялардың өнегесі өмірлік бағдар болары айқын. Ұйымдастырушылардың көксегені де осы. Ұлттық құндылығымыз бата беру үрдісін дәріптей отырып, өскелең ұрпаққа оның түпкі мәнін ұғындыру. Республика көлемінде биыл екі жерде өткізді. Біреуі Атырау қаласында, екіншісі Талдықорған қаласында өткізді. Екеуіне де біздің облыстың ардагерлері қатысып қайтты. Біреуінен Атыраудан барған ынталандыру сыйлыққа ие болды. Екінші кеше қазан айында өткен Талдықорған облысында Балпық бидің 325 жылдығына орай өткізілген байқауда біздің облыстың екі ардагері батагөйі барып жүлделі орындар алып келді. Бүгінде ол кісілерді біз жаңа осы жерде марапаттап жібердік. Енді бұның басты мақсаты батаның негізінен бұл кейінгі ұрпаққа тәрбие беру, өсиет қып көрсету. Өйткені енді тегіне тегін айтылмайды ғой, енді батаменен ер көгереді, жаңбырмен жер көгереді деп. Осының артында үлкен мән бар. Ақ батаның астарында баға жетпес мирас бар. Байқау соңында мұралы сөздің мәйегін таныған қариялар мен жас буын марапатқа ие болды. Батагөйлердің бәсекесінде берекелі батасымен танылған шерлік Жақай Сақпаев бірінші орынды иеленді. Алқа мүшелері осы жарысты ұйымдастырып, келер ұрпаққа тәлім тәрбие беретін, өткенді еске түсіретін рахмет сіздерге. Бүгін өзі бірінші орынға тоқтырып өзі немере мен шөбере бірі мініп мойынға, бірі кіріп қойынға, бірі жүрсін аталап, бірі жүрсін апалап, ұрпағың болсын епсекті, көріңіздер шөпшекті. Ниет қабыл, мұрат асыл, еліміз таныш, жұртымыз аман, жақсы заман болсын. Әумин, Аллаһу акбар. Кесек-кесек ой, тобықтай түйін, өрелі өнеге, адал ниет ең бастысы, жаратқаннан үлкен үмітпен тілек тілеудің шынайы түрі бұл бата. Ендеше, бата берер аталарымыз көп болсын, баталы сөзден тәлім алар ұрпағымыз өрбей түссін. Шолпан Исабекова, Бөгенбай Абасилов, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы.